Қымбатты балалар, бүгін сендермен біз қазақ тіл сабағын үйренетін боламыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көптік жалғаулары. Балалар, бұл қандай дыбыс, ненің дыбысы? Соны зер салып, тыңдап отырайық. Тағы бір мұғалім тыңдатып көрсін. Балалар, қандай дыбыс естідіңдер? Ненің дауысы сияқты? Ойланып көрейікші. Біз кеше өткен сабақта нағыз адам деген мәтін бойынша су тіршілік көзі және де зат есімнің қалай аталатын барлығын біліп зерттеген болатынбыз. Енді өткен сабаққа байланыстыра отырып, біз кім кімдер, не нелер деген сұраққа жауап беретін сөздерді қайталап өтейік. Ендеше балалар, жаңағы естіген дыбыстарымыз ненің дыбысы сияқты? Судың, жаңбырдың, немесе тарсылдаған дыбыстары бар бұршақтың дауысы сияқты. Сендер дұрыс тапқан боларсыңдар. Бұл жаңбырдың немесе бұршақтың дауысы. Ал енді тақтаға қараймыз. Кім, не, кімдер, нелер деген сұраққа жауап беретін сөздерді не деп атадық? Қазақ тілінде заттың атын білдіретін сөздерді зат есім деп атаған едік. Кешегі көрген мәтініміз бойынша кім туралы айтылды? Мәтінде ата, бала, немересі туралы айтылды. Кім? Ата, бала, немересі. Не? Құдық, шелек, ыдыс, сабан. Кімдер? Жолаушылар, адамдар, таулар, аттар. Нелер? Құдықтар, шелектер, ыдыстар, сабандар. Ендеше балалар, біз зат есім сөзінің кім, не, нелер, кімдер деген сұраққа жауап беру арқылы заттың атын білдіретінін өткен сабақта білген болатынбыз. Ендеше бүгінгі сабақта балалар, біз бұршақ өлеңін оқу барысында, түсініп, мәнерлеп оқу барысында, және де дұрыс жылдам оқу барысында көптік жалғауларымен таныс болар екеміз. Ендеше мұқият тыңдаймыз. Кітабымыздың 106 бетін ашамыз. Бұршақ өлеңі. Салдатқан ағамыздың жазған бұршақ өлеңіне назар аударамыз. Бейне ақ тары секілді, ақ бұршақтар секірді. Қас пен көзге сабалап, мазамды бек кетірді. Жылбыратып желкені құлағымнан шертеді. Батыр екеш мынауым қайдан келген еркеді. Көркіреп күн көк тіреп, сатырлатып көкті кеп, өте шықты ақ жаңбыр, ақ жазықты тепкілеп. Есін жиіп жер тынды, көңіл қайта желпінді. Ойлап тұрсаң, ақ бұршақ елес тетер ерке ұлды. Бұршақ өлеңі қанша шумақтан құралғанын назар аударып айтайық. Бұршақ өлеңінде 8 шумақтан құралған екен, не балалар? Өте жақсы, енді қанша тармақтан құралған бұл өлең? Бұршақ өлеңі 16 тармақтан құралған екен. Ендеше өздеріміз бір жақсылап
дұрыс түсініп оқып көрейік. Ал балалар, осы өлеңді оқу барысында тілге орамы қиын, ұзын сөздерді байқадыңдар ма? Ендеше оқып көрейік. Біз бұршақ өлеңін оқу барысында мынандай сөздерді дұрыс оқуымыз керек. Елес те тер. Елес те тер. Са тырла тып. Са тырла тып. Қолағымнан. Қолағымнан. Бұршақ тарды. Бұршақ тарды. Елестетер, сатырлатып, құлағымнан бұршақтарды деген сөздерді біз дұрыс оқуымыз керек. Елестетер деген сөзді түсіндіңдер ме, балалар? Көз алдымызға елестету деген сөз. Сатырлатып, тасыр-тұсыр бұршақтар айтып жауады, сатыр-сұтыр жауады, соны сатырлатып, құлағыма тиді деп жаңағы өлеңді айтып тұр екен. Бұршақтар. Бұршақ деген сөзді білеміз, е, балалар? Мұзды бұршақтар. Бұршақтарды. Ал енді, балалар. Мына сөздердің ішінде не, нелер, кім, кімдер деген сұраққа жауап беретін сөздер бар ма екен? Осы төрт сөздің ішінде, яғни бұршақтар деген сөз бар екен. Бұршақтар. Біздің көріп отырған мәтініміз, жаңағы өлеңіміздің аты бұршақ. Ендеше бұршақтар туралы жазылған екен өлеңді жақсылап түсініп оқиымыз. Енді өлеңді жылдам, мәнерлеп оқиымыз оқушылар. Менмен бірге кітаптарыңды алып, бірге оқисыңдар. Мен сендерге өлеңді бунақ арқылы оқып таныстырамын. Бейне ақтары секілді, ақ бұршақтар секірді, қас пен көзге сабалап, мазамды бек кетірді. Жылбыратып желкені құлағымнан шертеді. Батыр екеш мынауың қайдан келген еркеді. Күркіреп күн төк көк тіреп, сатырлатып көк тікеп, өте шықты ақ жаңбыр, ақ жазықты тепкілеп. Есін жиып жер тынды, көңіл қайта желпінді. Ойлап тұрсам, ақ бұршақ елестетер ерке ұлды. Жаңағы бұршақтардың тасыр-тұсыр жауғанын атасының апасының ерке ұлына теңеп жазған Салдатқан ағаның өлеңін үйде мәнерлеп жатқа айтуға тапсырамын. Ал енді, балалар, біз зат есімнің жаңа бұршақ, бұршақтар деген сөзімен таныстық. Енді көптік мағынадағы сөздер қалай болады екен? Назар аударамыз. Көптік мағынадағы сөздер. Біріншіде көптік жалғаулар арқылы беріледі екен. Таулар, мектептер, мұғалімдер, оқушылар. Екінші, жұп заттар арқылы беріледі екен, бұнда құлақ, аяқ, көз, яғни мұрын, тағы басқа. Үшіншіде, ұнтақ ұсақ заттар арқылы беріледі екен, құм шекер, шаш, құм, тағы басқа. Ал төртіншіде, сан есімен берілген зат есімдер, 5 оқушы, 10 қой, 20 сиыр деген сияқты, тағы басқа. Ал енді көптік жалғауларының, көптік жалғауларының таныс болайық. Лар, лер, мысалдары балалар, үйлер, дар, дер, арасандар, өзендер, тар, тер, мұқиттар, шелектер. Лар, лер, дар, дер,
тар тер. Көптік жалғаулары жалғанған сөздерді біз зат есімнің жекеше және көпше түрі деп айтамыз екен. Жекеше түрі ата құдық болса, көпше түрі аталар құдықтар. Жекеше түрі жолаушы болса, көпше түрі жолаушылар. Жаңағы жекеше түрі бұршақ болса, көпше түрі бұршақтар деген сияқты. Ендеше балалар, жекеше деген сөздің мағынасы жалғыз бір ғана деген ұғымды білдіреді екен, ал көпше деген сөздің мағынасы бірнеше көп деген ұғымды білдіреді екен. Ендеше мына жерге біз бұршақтар деген сөзді жазайық. Дәптерімізге мәнерлеп көркем жазып алайық. Бұршақтар. Бұршақтар. Шеректер деген сөзді жазайық. Шеректер. Көркем жазамыз. Ал құрметті оқушылар, енді осы сөздерді сәйкестіріп көрейік. Сәйкестіреміз. Ал балалар, бұршақ, дарма, ларма, тарма, дерлер, тер қайсы? Бұршақ, тар. Өте жақсы, бұршақ, тар. Мұз, мұздар. Өзен, өзендер. Өсімдік, өсімдіктер. Жаңбыр. Ойланамыз балалар. Жаңа біз көптік мағына беретін сөздер туралы ұнтақ, ұсақ заттар арқылы беріледі деп айтқанымыз. Сондықтан ұнтақ, ұсақ заттарға біз құм, шекер, шаш, құм деген сөздер жатқызғандықтан жаңбыр деген сөзге жалғау жалғана ма екен балалар? Жаңбыр деген сөзге жалғау жалғауға болмайды екен. Ендеше күй. Күйлер. Бізде қалған лар сөзі бар. Күйлер. Күйлер. Бізде қалған лар сөзі. Бұл сөзге өздерің үйде лар деген жалғауға тиісті сөзді өздерің тауып жазыңдар. Ендеше жаңбырлар деп айтуға бола ма екен? Болмайды екен. Бұл сендерге ескерту. Сондықтан балалар, үй тапсырмасына кітаптарымыздың 106 бетіндегі бұршақ өлеңін жаттау және де кітаптарымыздың 112-113 бетіндегі тапсырмаларды орындауға беремін. Сонымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар балалар.